Ассаламу алейкум, ағайын. Менің атым Өркен, эфирде блогерлер бағдарламасы. Бір ағам айтушы еді, балаларымызға еге болып жүрміз бе? Бүгін оған сағатында арнасан, ертен ол саған күнін арнайды. Бүгін сағатында таппасан, ертен саған минутын қимайды. Автор құқық деген бар ғой, біреу әнін қорғайды, біреу ғылыми еңбегін қорғайды. Басқа біреу еленіп кетпес үшін жан таласады. Ал біздің төл туындымыз кім? Балаларымыз. Оларды кім пайдаланбай жатыр? Жанын жаулап жүрегін билеп, оңға солға сүйреп, тағдырына кім тап бермей жатыр? Туған перзентіміз ретінде, туған әке-шешесі ретінде алыстап бара жатқанымызды байқайсыз ба? Автор құқығыңыз қайда, неге қызғанбайсыз, неге қорғанбайсыз деп ой білдірген еді. Екі күн бұрын елбасы Нұр Отан партиясының кезекті съезінде келелі сөз бастап, әлеуметтік бағдарламаның келесі деңгейін таныстырды. Қазір республикалық бюджет шығындарының 45%-не дейін әлеуметтік салаға бағытталады. Бірақ бұл да аздық етеді деп елбасы ұлттық қордан қосымша қаражат бөлдіретін болды. Сонымен көпбалалы отбасындағы әрбір балаға 21 000 теңге төленеді. Құтты мекен жобасы 7,5 миллион ауыл халқының жағдайын жақсартуға мүмкіндік беретін болса, осы ауылдарды дамытуға 90 миллиард теңге бөлуді тапсырды. Ал көпбалалы отбасыларға 2-3% баспана сатып алу мүмкіндігі беріледі. 1 шілдеден бастап бюджет саласындағы айлығы төмен қызметкерлердің жалақысын 30%-ға арттыруды тапсырды. Әлем өзгеріп жатыр. Университет, диплом, мектепке бару, оқу деген түсініктер 2025 жылдан бастап ескіре бастайды дейді. Мемлекетаралық шекараларда тек формалды дүниеге айналады. Үйде отырып басқа елдің компаниясында жұмыс істеу, табыс алу бұл қарапайым бір дүниеге айналады дейді жақын болашақта. Ал болашақтағы ауа райы қалай өзгереді? Бұл графикте 1970-2016 жылдар аралығындағы ауа температурасының өзгерісі көрсетілген. Әлемнің күрт ысып бара жатқанының көрінісі осы. Оның себептерінің бірі біздің көмір қышқыл газын көп шығаруымыз. Яғни ауада оттегі концентрациясы азайса, толықтыру үшін озон қабатынан алуға тура келеді. Ал озон қабаты жоқарса, күннің ультракүлгін сәулелері еш кедергісіз өтеді де, жердің күрт жылуына әкеліп соғады. Осы экологиялық зардапқа әрқайсымыз кішкентай болсын, үлесімізді қосып айық деген ниетпен айтарым, ағаш отырғыз айықша. Бұл қолымыздан келері хақ. Сондықтан сіздерді осы көктемде ағаш егуге шақырамын. Әлемнің ең бай деген 26 адамның қолындағы байлық жер бетіндегі ең кедей деген 3,8 миллиард тұрғынның меншігінен артық. Өткен жылы ғана жарты дүниенің ақшасы 43 миллиардердің қолында болса, биыл ол сан 2 есеге қысқарып отыр. Бұл жер бетіндегі байлардың қалтасы қалыңдаған үстіне қалыңдап жатыр деген сөз. The Guardian бұған қоса мынадай мәліметтер келтіреді. Қаржылық дағдарыстар әсерінен соңғы 10 жылда миллиардерлер саны 2 есеге өскен. 2017-2018 жылдары әр 2 күн сайын 1 миллионер пайда болып отырған. Жер бетіндегі ең бай адам Джефф Безосқа тиесілі қаржының тек 1%-ы 105 миллион тұрғыны бар Эфиопияның денсаулыққа бөлетін бюджетімен пара-пар. Осы ретте әлемдік кейбір ұйымдар 1%-дық байлық салығын салуды ұсынады. Барлық бай табысының 1%-ын қайырымдылыққа берсе, әлемдегі күллі баланы мектеппен қамтуға болар еді дейді. Мұндайда ойға шығыс ғұламаларының егер шамасы бар барлық адам зекет берсе жер бетінде кедей қалмас еді деген сөзі сөйледі екен. Келісесіздер ғой. Ал енді келесі жазба халық әндерінің сөздеріне арналады. Өткенде неге қазақтың халық әндерінің көбісі басы бар, аяғы жоқ, әр жолы әр жаққа қарап тұрады деген сұраулы мазмұндағы пост жазған едім. Таяуда сол сауалды музыкатанушы Жанғали Жүзбаевқа қойдым сұхбат барысында. Мен үгай-ай, бір балай, қос өтек бұраң бел, қуалай соғар қоңыр жел, анау мынау, осы тұста не мағына, не мазмұн бар деп күмәнді сұраулы түр жасадым. Сөйтсем Жанғали ағаның айтуынша, кеңес одағы мақсатты түрде халық әндерінің сөзін өзгерткізген, оның көбін Иса Байсақов жазған. Нәтижесі осы. Әуен әдемі, сөздері мәнсіз әндер. Бағдарлама соңына мына бір жазбаны қалдырдық. Қарап көрерсіздер. Осыдан кейін басқа адамдарға байлап сұрақ қоярсыздар деген үмітпен. Әркімнің жеке өмірі, жеке шаруасы бар деп қанша айтылып, жазылып жатса да, біреудің ішкен жегенін, кімнің кіммен шай ішкенін сөз қылып отыратындар бар. Өз басым жеке шекарама өтіп кететін сұрақтарды ұнатпаймын. Сонымен жеке шекарадан өтіп кететін сұрақтардың тізіміне тоқталсақ, жалақың қанша, қашан тұрмысқа шығасың, келесі бала қашан, қай дінді ұстанасың, кімдермен араласасың, күйеуіңмен араларың қалай. Әзірге осы, қош, аман болыңыздар. Біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз.